Азық-түліктің қымбаттауы рекордтық деңгейге жетті. Мемлекеттік органдар мұны реттеуге қауқарсыз болып отыр. Үкіметтің бағаны тұрақтандыру шаралары әлсіз. Сенаторлар осыған орай премьер-министрге сауал жолдады. Алдымен халықтың азық-түлік тұтыну көлемін анықтайтын тәсіл керек. Арнайы доктрина қабылданып, өніммен қамту тетіктері белгіленуі тиіс. Дамыған елдерде бұл ұзақ мерзімді экономикалық жоспар ретінде түзілген. Ал субсидия сыйақы емес. Ауыл шаруашылығы тауарын өндірушілер қолдау қаржы алғанымен нарықтың жай күйіне қымбатшылыққа қатысты жауапкершілікті сезінбейді. Жиын сайын айтылатыны фьючерстік және форвардтық әдіс әлгінгі жүйесіз. Агро өнімдердің негізгі түрлерін экспорттайтын әлемдегі 10 елдің қатарындамыз деп кеуде қағамыз. Ал өзімізде олардың құны шарықтап тұр. Біздің мемлекеттік органдарымыз өрт сөндіру әдісімен жұмыс істейді деп айтуға болады. Ауыл шаруашылық тауарларын экспорттауға тыйым салу және экспорттық квоталарды енгізу оңай. Бірақ ондай шектеулер фермерлерді банкроттыққа, ал отандық агроөнеркәсіп кешенінің дамуын тежелуге әкелуі әбден мүмкін. Ең сорақысы, бізде елдің азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз ету мәселелерінде жүйелік жоқ.